Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге мен өзімнің каналымда үй жағдайында табиғи закваскадан жасалған осындай керемет ағзамызға пайдаланымды жасап көрсететін боламын. Сіздер ол үшін менімен бірге видеоның соңына дейін тамашалап, маған тіркеліп кетіңіздер достар. Ең алдымен осындай бөлме температурасындағы салқын суымызды құйып алатын боламыз. Біздің бұл нанымызға тек қана су, ұн, тұз болса жарайды достар. Және де осының үстіне закваскамызды салатын боламыз. Закваскамыздың біздің тірі болу керек. Яғни тірі деген сөз ол заквасканы апара жасағаннан кейін көтерілген сәттегіні тірі закваска деп атаймыз. Яғни қышқылдығын жойған су затты ғана пайдаланатын боламыз нан жасау үшін. Тірі закваска бізде судың бетінде осылай қалқып жүретін болады. Ал өліп қалған закваска деген сөз ол астына қарай түсіп кететін болады судың бетіне. Одан біз нан шығара алмаймыз. Тек қана осылай тамақтандырғаннан кейін барып закваскамызды пайдалансақ болады. Заквасканы түсінбеген болсаңыздар, менің парақшама өтіп қарасаңыздар, заквасканы тамақтандыру және қалай шығару тәсілдері тұр, көрсеңіздер болады. Барлығын араластырып, үстіне осындай тұзымызды салып, кішкене араластырып жібереміз дағыны, електен өткізіп, ұнымызды салатын боламыз. Қолымыздың көмегімен жақсылап мұжып тұрып, қамырымызды илеп алатын боламыз. Және де иленген қамырымызды осындай бос жерімізге түсіріп алып, оны да бір 5 минуттай осылай қолымыздың көмегімен ұрғылайтын боламыз. Бұл ұрғылау процесс бізге өте қажетті процесс болып табылады. Ұрған кезде тоқтаусыз 4-5 минуттай ұрғылайтын боламыз. Мінекей достар, қамырымызды 4-5 минут ұрғыладық. Енді ыдысымыздың астына осылай сұйық майымызды жабысып қалмау үшін жағып, бөлме температурасында жарты сағаттай қалдыратын боламыз. Жарты сағаттан кейін біздің қамырымыз осындай керемет, юы қанған, яғни клейковинасы дамыған деген сөз. Қараңыздаршы қалай созылғыш болып келіп тұр. Осыны осылай төрт жағынан алып, қайырып қоятын боламыз. Қайырып бөлме температурасына тағы да бір жарты сағатқа қалдырамыз. Мынау менде екінші қайыруым. Дәл осылай шет-шетінен алып, ішке қарай қайыратын боламыз. Достар, егер де сіздердің закваскаларыңыздың күші мықты болатын болса, 15 минут сайын қамырларыңызды қайырсаңыздар да болады. Ал мынау менде үшінші қайыруым. Дәл солай шет-шетінен алып, тағы да осылай қайырып қоятын боламыз. Жаңа айтқа кеткенімде, закваскаларыңыз мықты болатын болса деген сөз, ол заквасканы егерде күнделікті тамақтандырып апара жасайтын болсаңыздар, закваскаларыңыз өте мықты болып шығатын болады, нандарыңыз жақсы көтерілетін болады. Мынау менің төртінші қайыруым. Дәл осылай шет-шетінен алып, тағы да қайырып қоятын боламыз. Мінекей достар, қамырымыз біздің жақсы болып көтерілген, өздеріңіз көріп тұрсыздар. Енді осыны ыдысымыздан түсіріп алып, астына осылай ұнымызды сеуіп, қолдарыңызды майлап жіберсеңіздер болады. Себебі үшін қолдарыңызға жабысып қалмау үшін қамыр. Енді кезекте біз нанымыздың формасын жасайтын боламыз. Қамырымызды осылай ыдысымыздан түсіріп, шетке қарай жаятын боламыз қолымыздың көмегімізбен. Және де арасындағы шариктеріміз біздің жарылып жатыр. Қараңыздаршы, қандай керемет болып көтерілген. Саусақтарымыздың көмегімен шариктерді жарып тастайтын боламыз. Және де нанымыздың екі шетінен алып, осылай бір-біріне қарай қайыратын боламыз. Үстінен жақсылап басып, шариктерін шығарып, бас жағынан бастап осылай тартып, орап қоямыз.
Нанымызға осындай форма жасап алдық. Енді үйде осындай 4 бұрышты формалар болатын болса, ішін майламаймыз, ұн себетін боламыз да, мынау қамырымызды ішіне салып, және де бөлме температурасында тағы да демалдыратын боламыз. Нанымның үстінен қолымды сулап, осылайынан су жағып алдым дағыны. Үйде бар қалаған дәндеріңізді осылай бетіне сәндік үшін сеуіп қойсаңыздар болады. Мен осылай күнжіт сеуіп қойдым. Немесе сеппесеңіздер де болады, өз қалауларыңыз. Нанымыздың бетін осылай пленкамыздың көмегімен бетін жауып, қатып қалмас үшін бөлме температурасында 2-3 сағатқа беті көтерілгенше қоятын боламыз. Мінекей достар, қараңыздар, менің наным 1-1 есе болып көтерілген, өте керемет болып тұр. Енді осыны қызып тұрған пешімізде беті қызарғанша пісіріп алатын боламыз. Және де міндетті түрде нанымызды суығаннан кейін бөлетін боламыз. Мінекей достар, менің наным осындай өте керемет, дүкендегі нандардан асып түспесе кем түспейді. Және де ағзамызға өте пайдалы. Осы заквасканың көмегімен сіздерде үй жағдайында өздеріңізге және отбасыларыңызға нан жасап пісіріп берсеңіздер болады. Қараңыздар, қазір сіздерге ортасын көрсеткім келіп тұр нанымның. Мінекей достар, өте керемет болып түскен. Ортасы да өте керемет. Қараңыздар, қандай керемет болып тұр. Ал қыздар, менің рецептімді көрдіңіздер. Егер ұнап жатса, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, сұрақтарыңыз болса, комментарийге жаза кетіңіздер. Мен сіздерге міндетті түрде жауап беретін боламын. Сіздерде дәл осылай закваскадан өз ағзаларыңызға пайдалы нанды жасап жеңіздер дегім келеді. Егер де заквасканың жасалу жолын білмесеңіздер, менің парақшамда тұр. Міндетті түрде өтіп қарап, сіздерде заквасканың жасалу жолын үйреніп алыңыздар деймін. Ал мен сіздермен келесі осындай керемет рецептермен кездескенше қоштасамын. Сау болыңыздар достар.